кекті, Кененің басы кесіліп кетті. Бақа басты жау бақпаққа басып, есерлікпенен есіріп кетті. Оспанның басын Қытай жалмады, ұлтымның жауы ұпай қармады. Шығыс Түркістан шарқырап, сонда көрмеген қазақ құғай қалмады. Бас аман тұрса, ерен ердегі, ай тақырық атам шөгерер ме еді? Барғасқа туған Махамбеттердің тілеуін тәңір неге бермеді? Исатайлардың иығы мықты, арлан арманы миын ұлытты, дулығасына сыймаған басын құтырған қара құйын ұрыпты. Тайлақ дәуренін тасыраңдатып, жазықсыз көздің жасын аунатып, иманы кәміл Иман Жүсіптің үркіпте қашқан басынан бақыт, жанының жалмап, жапырағын көр, зарға бөктірген запыран үндер. Құдықта қалған Шәкәрімнің де бат оқып еді басына күндер. Алынбай аға, әкеден кегі, халқына жеткен хат өлеңдері, Сарыарқасынан сая таппастан Мәдидің басы мәпеленбе.